Егер сіз керемет аспазшы болғыңыз келсе, сіз керемет аспазшылармен жұмыс істеуіңіз керек. Мен дәл солай жасадым. Бұл менің кеңесім. Тамақ пісіруді үйреніңіз және жаңа рецептерді де қолданып көріңіз. Қателіктеріңізден сабақ алыңыз. Қорықпаңыз. Ең бастысы көңілді болыңыз. Аспазшы бақыт тарататын сиқыршы. Аспазшы болып ешкім туылмайды. Оны практикамен үйренесіз. Жақсы мейрамхана аздаған қателіктерімен емес, сол қателіктерімен қаншалықты жұмыс жасағанмен ерекшеленеді. Мен аспазшымын, бірақ әлі де жақсы аспазшы болуды үйреніп жатырмын. Алда жаңа нәрсе және жаңа белестер бар. Жүрегіңіз тынышталғанша жұмысыңызды қайталау, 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 тағы да қайталау. Ас үй қатал және керемет, күшті кейіпкерлерді қалыптастырады. Рецепт жансыз. Сіз аспазшы ретінде рецептке жаныңызды қосуыңыз керек. Мен өте қарапайым нәрседен ерекше нәрселерді шығарғым келеді. Ас дайындау бұл сурет салу мен өлеңге мәтін жазғанмен бірдей. Мен үшін ең маңыздысы жақсы ингредиент сатып алу. Жақсы аспазшының міндеті көргенін, білгенін келешек ұрпаққа үйрету. Поэзиясыз, музыкасыз, доссыз, кітапсыз өмір сүре аламыз. Бірақ мәдениетті адам аспазшысыз өмір сүре алмайды. Аспазшы өз әлемінде лидер. Ережесіз ас дайындаудан қорықпаңыз. Ас әзірлегенге белгілі бір ережелерді ұстанудың қажеті жоқ. Ескеріңіз, кінә пышақтан емес. Егер де сәулетші қателессе, оны жабу үшін шырмауығы өсіреді. Егер де аспазшы қателессе, оны соуспен жауып, бұл жаңа рецепт деп айтады. Өмір тамаша, десертті бірінші жеңіз. Дәмді тағам жеу үшін ыдыстың күміс болу міндетті емес. Фантастикалық шедеврден тағам жасаудың қажеті жоқ. Сізге тек ет пен балғын құрам қажет. Арық аспазшы мен сырқат дәрігерге сенбеңіз.